Мұнай газ секторына да қауіп төнгелі тұр. Осылай деп дабыл қаққан сарапшылар Қазақстанның мұнай экспорты тоқтап қалуы мүмкін дейді. Еліміз қара алтынды Еуропаға уақытылы жеткізе алмаса, оның салдары қандай болады? Ресейге салынатын санкциялар бюджеті тікелей мұнайға тәуелді біздің ел үшін қалай әсер етеді? Маржан Жұмабай жауап іздеді. Бүгін қара алтынның бағасы 2014-тен бергі рекордтық көрсеткішке жетті. Қазір мұнайдың бір барелі шамамен 100 долларға бағалануда. Сарапшылар бұл Қазақстан үшін табысқа кенеліп қалудың да мүмкіндігі дейді. Мы можем на этом даже заработать. Бұл жағдайда біз тіпті табысқа кенеліп қалуымыз мүмкін. Өйткені мұнайды экспорттаудың басқа да бағыттар бар. Мәселен, Иран арқылы. Бірақ ахуал сәлде болса тұрақтала салысымен CPS бірден мұнай ағынын іске қосады. Өйткені онда Ресейге қарағанда батыс елдер мен жапониялық компаниялардың үлесі көбірек, яғни біраз мемлекеттің мүддесі жатыр. Ал салаға жауапты энергетика министрі болса, ондай сенімді мәлімдемелерді жасаудан аулақпын дейді. Өйткені Қазақстанда мұнай бағасын мемлекет реттеп отырады. Бірақ Ресейге салынатын санкциялар біздің елді айналып өтпесі анық екенін айтты. Бүкіл мұнайдың бәрін басқа жерге аудару деген ол сәл қиынал техника жағынан. Бірақ біздің мысалы Каспий арқылы Иранға да жеткізу болады, мысалы, бірақ ол шектеулі. Қазіргі уақытта, мысалы, ешқандай бізде әсері жоқ әлі. Мұнайдың несі жеткізілуі тоқталған жоқ. Ресей мен Украинаның арасында жағдайын қалай болатынды олды белгісіз ғой әлі. Министр Әліптің артын бағайық деп отырғанда мұнай сервистік компаниялар одағының төрағасы Рашид Жақсылықов Еуропаға қара алтынды уақытылы жеткізбесек бюджетке ауыр соққы болады дейді. Оған қоса Қазақстан кәрі құрлық елдеріне шығар жолды тек Ресей арқылы қылмай құбырларды Азия нарығына қарай кеңейтуі керек еді, бірақ кешігіп қалды дейді сарапшы. Еуропалық нарыққа энергия ресурстарын жеткізуге тәуелді болмау үшін Ресей бекер уақыт жібермеді. Өз құбырларын салып, Қытай мен басқа да Азия елдеріне теңіз порттарын нығайтты. Ал біз өз кезегінде қателіктерге бой алдырып алдық. Бізге Қытайға қарай Бейнеу, Алшанькоу құбырын тезірек кеңейту қажет. Ол әзірше жылына тек 12 миллион тонна мұнай тасымалдай алады. Жалпы еліміз Еуропаға шығатын қара алтынның 70%-ға жоғын Ресей арқылы тасымалдайды. Бұл жыл сайын шамамен 25-27 миллион тонна мұнай. Әлемдік нарық үшін мардымсыз болып көрінгенмен бюджеті мұнай бағасына қарап құбылатын ел үшін бұл өте үлкен көлем. Сондықтан сарапшылар оның салдары бірден әлеуметтік жобалар мен қарапайым қазақстандықтарға әсер етеді деп отыр. Маржан Жұмабай, Әліби Ерел, Атамекен Бизнес.